Біздің әжеміз әулетіміздің ұйықтысы болғандықтан, ағайын абысындардың бірлігін, татулығын сақтап, кейінгі жастардың, келіндердің тәрбиешісі болып келеді. Ал енді сіздерге сырға сырын айтып берейін. Анамның айтуынша, бұл сырғаны арғы атам, арғы әжеме құдаласқанда сыйға тартқан. Арғы әжем қаншалықты қиын жағдай көрсе де, осы сырғаны мұра ретінде арғы атамыздың көзі деп менің әжеме сыйға тартқан. Ал әжем менің анама, анам болса, қызым, сен тұрмысқа шыққанда осы сырғаны мирас ретінде қалдыр деді. Сондықтан бұл сырға мен үшін жайғына әшекей бұйым емес, бұл мен үшін алтын тарихи мұра.